Білесің ғой, ама. Сен Бәріңе сәлем, сен сандық достар, менің қасымда Айбек. Екеуміз бір видео түсіріп жатырмыз. Қосыл ойнап жатыр. Ол басқа видео, мен басқа видео түсіріп жатырмын. Иә. Сен үйге обзор жасай бер, мен шахтаға барамын. Аха. Достар, мен үйге обзор едік, обзор. Біз шахтада. Достар, менің досымның каналы Сюзер Айбек. Біз каналының реклама жасап жатырмын мен. Ақша берсейші. Реклама жасап жатырмын саған. Каналыңа. Ақша беру жоқ. В общем, мына біз үйге барайық. Мен шахта оттағы жазатын бір уголь тауып алып жатырмын. Саған шахта мына үй. Мына жақта уголь толып жатыр ғой. Айбек, Айбек, қара, мына жақта уголь толып жатыр ғой. Иә, уголь жинай бер. Мына біздің бөлменің үсті как Үйге обзор жасай берсін. Алматы. Сенің жерінен бір шықпайды. Бүйтіп тоңқайып тұрған жерінен пах етіп шыққан ғой. Осырып қойып. Маған керек емес заттар жатыр ғой мына жерде. М? Иә, бізде ана изумрудтан заттың кирка жасай алмаймыз, айтшы. Ол версияда жасай алмайсың. А? Ол версияда жасай алмайсың. Оған версияда жасай алатын білемін ғой. М? Оған версияларда жасай аласың да. Не керек маған? Ағаш заттар керек маған, заттар керек, заттар керек. Бірақ шығайын, мен кеттім шахта. Шахтада жүрмін ғой так. Кеш батып жатыр, ағаш шауып келейін мен тезірек. А, 2 сағатсын. Лә, сен де тапқыр бәрін қайдан алдың? Я Творческийден алып алдым. Менде дым жоқ қой. Берейін ба? Ой, сымтан сыртқа шыға берші маған бір киркаңды. Тапыр бар ма? Тапыр берші маған. Ағаш бар менде. А, болды, маған керек емес, керек емес болып үйге кіре бер. Маған керек емес болып қалды. Менде заттар бар. Мен палка жасап алып, одан кейін менде заттар. Достар, бүгін біз выживание іздейміз. Жаңа творческийден саған заттар алып алып. Сақылдап достар. Так, қаяқта мынау, қаяқта, қаяқта, қаяқта. Шығатын жақ қой бұның. Шығатын жағы аяқ. Ей, бір шығатын жақ жоқ. Маған тапыр керек. Қаш, а, не Сосын саған На-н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 а. Бізге Салам алейкум, я пришел. Кеттім. Екінші этажға кеттім мен. Бөлмем қайда? Е, ол менің бөлмем. Менің бөлмем қайда? Сен өзіңе бөлме сал. Сен жоқ болғасын мен өзіме бөлме салып жібердім ғой. Мынау менің сундугым ғой да? Асы, е, қойшы, ол менікі. Менікі қайда? Е, саған әлі салу керек оны. Саған әлі салу керек, жүр, саған бөлме саламыз. Менде кирка бар, жүр. Заттар бар, Достар, мен қазір творческий сатып алайын. Сосын кездесеміз. Сен қайсы заттарды айтасың? Творческий сатып алайын мен. Заттар алып алайық, алтын, алтын, атокас. Так, достар, мен творческий сатып алып керек маған. Үстерін алдым мен. Алтын керек. Мен өзіме бөлме саламын. Зор қылып. Аа, Мен білесің ғой, жақсы көретін түсімді да. Оранжевый ғой. Оранжевый ма? А, оранжевый ма? Оранжевый деген. Лазерге 3.20-да кілт берсем болады ма? Кетсе мал. О, рахмет. Не қылған кирка жасауға болмайды. Бір А? детский кирка шығар десем мынадан. Не шығады? Қонып қойды ғой. Палканы, палканы қосып, палканы орнына қоямыз. Да, алтын заттар қоямыз. Не істейміз, менде кирка бар, кеттік. Шахтаға кет, саған шахтаға кет. Точкиді өшірші, давай. Точкиді өшір. Газ. Мен сені қанша шамды сақтай салмаймын. Қалада сүттің түр түрлері бар ғой. Ha, точки жемеген оқ алып алайын өзіме айтпақшы. Е, зомбилармен атысқанда керек. Жоқ болса да, бар болса да. Ау. Осында жақта тұрасың ба? Ұйқың келгенде боласың. 2-лерде тұрсам, 11-лерде. Обед жоқ дейсің. Давайте мен. Осындай. А, обед. Этот үйге кір. Бүйтіп шайым ішіп алып, сосын сабақым бір қарап. Мен де аламын. Өтір. Келмеш. Бірдеңе де. Қалай? Қалай кешірім? Тез жасақ. Оттала бірдеңе кимейсің бе? Похуй. Бәрі. Ша. Оны істеп тұр. Отырған кәмпит бар алдыңда. Бірінші кәмпитін жеп ал. Жеп алдым. Отыр, шай төгесіңдер да. Е, қайда кеттің? Қайда? Ой. Бүгін де тойға барасың ба? Той болса, барасың ба? Иә, сауыттан кесемін. А, Сауыттан кесетін зат. Ойлана алмай ма? Бүгін той жоқ та. Бір ай болды. Шахта барамыз ба? Үкіметтің тойы қай күні болады? М. Кеттік па? Ә, мен Сен қаласың. Ей, кирка жасап тимеш, пожалуйста. Неге? А, кетіп қалсын. Опа, енді. Мың кирка жасап алайын. Ауыз ішкен артық болды. Опа, неше кирка? Ой, оқтан алып. Ой, енді қанша кирка бар? Кирка жоқ кетті менде. Кирка керек па? Мә, М, бар ғой. мә. Саған алмаздың киркалары ұнайды. Саған алмаздың киркалары ұнайды ғой. Ә, болды. Ал оны ал. Қазір зачаровать етіп келемін. Ана жақ ойнап жатырсың да? Өйтіп бір адам бар, екіншісі ішіп кетеді ғой. Зачарование қайда? Мен қайдан білейін? Ой, менің оқтарым. Іште шығар. Солай осы жерде. Беремін сыртымды. Екі үш кирка жасаймын. Өзіме яғни бір кирка жетеді. А, достар, біз шахтаға кетеміз қазір. Біз қазір шахтаға кетіп бара жатырмыз, достар. А? Қазір досың кетеді ғой. Мхм. Сен жалғыз жылайсың ғой сен. Мм. Білесің бе? Жүремін жаққа. Ойын бір. Біз қазір Берші ананы, зат корольға қойшы мен. Сен звезда қояйын. Неғып, неғып? Сол. Қоя береді. На. Ай, нубпен про ойнаймыз. Сен нуб боласың ғой, про бол. Кет, ей бар, берген. Уағалейкум амансың ба? Кел. Давай сен про бол. Не, артыма кел. Е, маған, е, точки қосамыз ау. Неғып? Е, жоқ, қоспай қояйық. Жүрші, шахтаға барамыз. Е, мен шахтың үстінде тұрмын ғой, сені күтіп. Жүрші енді, мына жақтамын ғой мен. А, сен жүр. Кеттік мына жаққа. Жүр, маған көмір қай жаққа? Қазамыз. Жена. Қолына бер аяғын деді ме папа? Аяғын қолына бер деді ме? Саламалейкум, қайда? Мен оған түскен оны. Сен бе? Қашан? Саламалейкум дедім. Қош. Амансыз ба? Ей, Мына мен факел қоя беремін қазір. Амансың ба? Мен ана жаққа кеттім, давай. Мен бәрін сумкада тауып мамам. Қойшы. Ау. Енді бұл жерде көбейіп жатыр. Папа, папа, Мираш өзіне көп алып қойды. Е, ана жерде угол қарашы. Компьютер Компьютер, е, маған компьютер жоқ. Беремін саған. Жас қотыс болқа. Шамна үйреттің. Маған айт деймін. Кәмпит көп бермеңдер. Маған сүт факел қойшы. Факел. Саған факел берші. Үй жақтасың ғой сен. Бері кел. Үй жаққа бар. Үй жақта емеспін мен. Айбек қайдан келіпсің? Мен бе жаңа келдім. Қайдан келіпсің? Үйден. Бері кел. Ой, барасың. Факел берші маған. Лақтыршы тез. Рахмет. Айда қайда? Опа. Жүр, мына жақта угол толып жатыр. Жоқ, маған угол кесінен неше факел? 27. Маған 23. Бә, 25-тен бөліп алу керек еді да. Так, күте тұр. Таптым ба деген осы алды ғой. Сал ысытып өлмедің бе? А? Сал ысытып өлмейсің. Бері кел, Айбек, мына екеу. Тоқташы, мен өзіме тауып жатырмын, маған керек емес, саған өзің ала бер. Саған керек қой. Саған айтпай бір нәрселер тауып жатырмын. Менде неше екенін білесің ба? Не, 15. Жотам. Жоқ. Осы ұрлай салу керек еді ғой. Кетті, мен пісірем. Балықтарым десейші. Иә. Так. Бүйтіп түсе салыңыз. Қане екіншісі? Ана от жанып жатқан менікі. Енді екіншісі мынау ма? Сол иә. Шашты тара мына шашты, шашты тара. Қаталы. Шаш өспей қалды. Сен керісінше қойып қойдың ғой, саған Ал, ал, көмір ал. астында тұратын сияқты. Иә. Асқа береке. Алмасын сөйтіп Алқамда береке деген ана бар. Аллаху акбар дейді. Менде алмасын, алмасын Молодец. Асқа айырып сенде асқа айырып дейтін жоқ сенде. Асқа айырып жатыр қой. Жан жан. Айзере. Не істедің? Не Ау. Не, печканың оты. Хопа. Болмашы, пожалуйста. Бір қыпы кетті, қайтадан толды. Басы 2000 метр биіктіктен ұшты. Натуре. Қарадың ба, қойдың? Кеттім мен. Ей, қайда барасың? Мен де барамын ғой. Кеттім мен. Мен де барамын. Мен кете бер, отыра айтамын. Мына жерде деген ащы құрттар тұр. Менде неше железо бар деп ойлайсың? Білмеймін. 8. А? 8. Еба, ұрыс тауып отырсың ғой сен не бөліп? Бір жерде 8 800 не шықты ғой? Железо. Еба! Шөпті аяғымен тартып. Мен қағаз кеттім. Жердің астын қазып деп па? Жердің астын қазған сен жердің шетін қазбайсың ба? Сөйтіп жатырмын ғой. Ой, мяу, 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 мяу. Бер тұр. Еба, мен сенің қасым, сен менің қасымнан шықшы. Сен менің қасымнан шық. Бірақ сен басқа жерде жүрші. Мяу, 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 мяу. Е, сен басқа жерде қаз бірақ, е. Кет басқа жерде қаз сен. Бәтше, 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 бәтше деген. Кетесің ба жоқ па, е? Кетіп бара жатырмын ғой мен. Е, мен жерімде заттар ұрлама. Ала алдым мен. Мен жерімде. Верстак керек, верстак. Палка жасау үшін ағаш керек. Палканы қоссақ, ағаш ғана. У, таптым, таптым, таптым. Шығатын жағы жоқ қой. Шығатын жағы білмеймін. Таппадым. Опа, ақырын айтпай ұрлап жатсың ғой. Айтпай болғансың ғой сен. Нені? Мынандайдың тоғызы бір жерде жиналып тұр ғой, прикинь, дедім ғой. Да, натуре. Шығатын жағы білмеймін. Досым, сен жақта қалсаң. Давай. Мен мына жақта қазам. Мына жақта бір тесіктер тұр екен. Қазам. Тер. Шөп!